Алып шахар Алматының іргесіндегі демалушылар ең көп келетін қаланың бірі Қапшағайды абаттандыру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Қазір орталық саяжай жөнделіп, қалалық жағажай қалпына келтірілуде. Күн жылынғалы аулалар абаттандырылып, балақайлар, алаңқайлары және жолдар жөнделе бастады. Қала көшелеріне қуат көзін үнемдейтін шамдар орнатылуда. Себебі Қапшағай 9 жолдың торабында орналасқан. Қаланың атына заты сай болуы тиіс дейді мамандар. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Қазақтың біртуар перзенті Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевтың қолтаңбасы сайрап жатқан Қапшағайға жаз мезгілінде күніне 4000 адам келіп кетеді екен. Қазақстанның Лас-Вегас атанып кеткен қаладан бұл күнде қысы жазы қонақ үзілмейтін болған. Ақылы демалыс орындары өз алдына, айдыны жарқырап жатқан Айна көлдің жағасынан жергілікті тұрғындар тегін демалатын қалалық жағажай салына бастады. Оның құрылысына 265 миллион теңге бөлінген. Ал орталық саяжайда күрделі жөндеуден өткізу жұмыстарына жергілікті бюджеттен 153 миллион теңге қаралыпты. Мына Қапшағай қаласы өздеріңіз жақсы білесіздер. Алматы қаласының төңірегінде жақын орналасқаннан кейін жаздық сезон басталған кезде барлық тұрғындар, көп тұрғындар бізге келіп демалатын. Жағажайымыз бар, саяжайымыз бар. Соған туризмді дамыту арқылы жұмыстарын жүргізу үшін үлкен жұмыстар жасалынып жатыр. Сонымен қатар көшелер жарықтандырылып, бағаналар ауыстырылып, қуат көзін үнемдейтін жарық диодты шамдар ілінуде. Ал аулаларды абаттандыруға 100 миллион теңге бөлінген. Қапшағай мен Арна ауылында қала ауылішілік жолдар жөнделіп жатыр. Қапшағай қаласында жолдар жөндеуге бюджет қаражаттан 330 миллион ақша бөлінді. Бүгінгі таңда бірінші этап бойынша 166 миллион ақшасын игеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның ішінде Қапшағай қаласындағы ауылдармен қосқанда барлығы 12 көше жөндеу жұмыстарын өткізіледі. Алдағы уақытта Заречный, Шенгелді ауылдық округіндегі көшелер жөнделе бастайды. Қапшағай мен қала іргесіндегі ауылдарда 200 шақырымға жуық қатты жамылғылы жол бар. Оларды күтіп ұстауға жыл сайын қомақты қаржы бөлінуде. Қаланы абаттандыру жұмыстарының сапалы жүргізілуін, бөлінген қаржының мақсатты түрде игерілуін ұдайы қадағалап отырамыз. Инвестор тарту жұмыстары да басты назарда. Қаланың көркеюіне жергілікті кәсіпкерлер де бір кісідей атсалысып келеді дейді жергілікті билік өкілдері. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Олжас Байбосынов, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысынан.